Бүгінгі бағдарламамызда қазақ футболының Эл-Классикосы Астана мен Қайрат арасындағы матчқа шолу жасаймыз. Американың UFC промоушенімен келісім шарт жасасқан тұңғыш қазақстандық спортшы Шафқат Рахмоновпен сұхбат құрамыз. Сондай-ақ су добы спортының ерекшелігі туралы айтамыз. Достар, Астана Арена стадионына Астана мен Қайрат арасындағы матчқа қош келдіңіздер. Бұл Қазақстанның дербиі. Бүгінгі күні қазақ футболындағы ең басты текетірес осы екі ұжым арасында өрбиді. Біз бастаймыз. Бүгінгі матч туралы азкем ақпарат. Астана мен Қайрат арасындағы дербиді Реал мен Барселона немесе Арсенал мен Челси арасындағы ойындармен салыстыруға болады. Дегенмен, бүгінгі кездесудің жөні бөлек. Олай дейтініміз, Премьер-лиганың көшін әдеттегідей Астана емес, Алматы клубы бастап тұр. Ұпай айырмашылығы да айтарлықтай көп емес. Алайда бүгін чемпиондықтың тағдыры шешілуі мүмкін. Қайраттың қарсыласына қарағанда тарихы бай. Сонау кеңес үкіметі кезеңінен бастау алады. Команданың қазіргі базасы мен балалар академиясы жайында алдыңғы бағдарламалардың бірінде айттық. Алайда соңғы жылдары қазақ футболындағы жетістіктердің басым көпшілігі астаналықтармен байланысты. Астана деген жоба 10 жыл бұрын пайда болды. Соңғы 5 жыл бойы елордалықтар ішкі біріншілікте ешкімге дес бермей келеді. Ел намысын Еурокубоктарда қорғап жүрген де осы команда. Қос қарсылас өзара 38 матч өткізіпті. Астаналықтардың еншісінде 17 жеңіс бар. Алматылықтар 11 ойында басым түскен. Тағы 10 матч тең аяқталған. Қалай болғанда да Астана Қайрат матчына деген қызығушылық қашанда жоғары. Бүгін жанкүйерлерді үшке бөлуге болады. Біріншіден, ойынның алғашқы минутынан бастап белсенділік танытқан Астананың фанаттары. Оларға қарсы бетте Қайраттың жанкүйерлері орналасқан. Ал бұл екі топқа жатпайтын адамдар жай ғана тамаша футбол көру үшін келген. Командалар олардың сенімін ақтады деуге толық негіз бар. Биыл Қайраттың чемпион болатын мүмкіндігі көп. Алайда оларды өз алаңымызда ұтуымыз керек. Такие матчи, как Астана и Қайрат. Астана мен Қайрат арасындағы текетірес қашанда тартысты өтеді. Ойын алдында жеңімпазды дөп басып айту қиын. Бүгін жеңіс Астанаға қарағанда бізге көбірек керек сияқты. Себебі қазір Астана бірнеше майданда шайқасып жатыр. Ал біз тек ішкі біріншіліктің чемпиондығына таласамыз. Биыл бұл мақсатқа жетеміз деп ойлаймын. Что этого чемпионства в этом году мы добьемся. Для нас это желанный победа, потому что мы... Біз өз командамыздың жеңісіне сенеміз. Қайратты қолдауға қанша жанкүйер жиналғанын көріп тұрсыз. Сондықтан олар қарсыластан басым түсу керек. Победит, он должен победить. Сегодня должен победить как минимум красивый футбол и как максимум... Бүгін әдемі футбол болады. Дегенмен Астана жеңіске жетеді. Себебі біз өз алаңымызда ойнаймыз. Қазір командалар турнир кестесінде шамамен бірдей келе жатыр. Қайрат Астанадан бірнеше ұпай алда келеді. Себебі алматылық футболшылар екі, ал астаналықтар бірнеше турнирде ойнап жүр. Бүгін кім жеңеді? Кез келген жағдайда Астана ұтады. Не себепті олай дейсіз? Себебі Астана чемпион, жыл сайын көш бастап жүр. Биыл да солай болады. Командаға сенеміз. Біз арнайы техникалық аймақтамыз. Бұл жерде бұқаралық ақпарат құралдары мен клуб өкілдеріне ғана жүруге рұқсат етілген. Сондықтан мынадай қызыл түсті спорттық жейде киіп алдым. Төреші ойынды бастады. Матчты стадионда тамашалау үшін 16 мыңнан астам адам келіпті. Бұл қазақ футбол үшін жақсы көрсеткіш. Жалпы Премьер-лига ойындарына шамамен 5 мыңға жуық жанкүйер жиналады. Біз елдегі футбол сүйер қауымды түгендегенше Астана есеп ашып кетті. Елордалықтардың бұл маусымдағы көшбасшы Марин Томасов қақпаның бұрышын дәл көздеді. Алаң иелері жылдам гол соғып алды. Енді қарсыласының әр қимылын бағып жүр. Астана әзірге қорғанысқа көбірек көңіл бөлуде. Қайрат шабуылға иек артқанымен елордалықтардың қарсы шабуылын да естен шығармады. Мұндай матчты алаң жиегінде тұрып тамашалау өте қызық. Өзіңді ойынның бір бөлігі ретінде сезінесің. Астаналық жанкүйерлердің қолдау мәнері де матч көрігін қыздыра түсті. Ойынның алғашқы 45 минуты қызықты әрі тартысқа толы болды. Сондықтан көзді ашып жұмғанша өтіп кетті. Тіпті Қайраттың баспапкері
қазақстандық дербидің деңгейіне арнайы тоқталды. Бұл матчтың атмосферасы мен деңгейі жөнінен біріншіліктегі ең маңызды кездесу. Сондықтан оны сырттан көргенде қалар едім. Достар, бірінші тайм аяқталды. Есеп әзірге 1-0. Марин Томасов астаналықтарды алға шығарды. Қайрат есе қайтаруға қанша тырысқанымен, Ненад Эриш пен қорғаушылар шабуылға дер кезінде тойтарыс беріп отырды. Енді екінші таймды күтеміз. Ойынның екінші бөлігі Қайраттың басымдығымен басталды. Әсіресе, ұлттық құраманың капитаны Бауыржан Исламхан белсенділік танытты. Алматылықтардың ойынын жүргізіп отырған да осы ойыншы. Көпшілік Қайрат гол соғады деп отырғанда, Астана есепті еселей түсті. Голдың авторы Сергей Хижниченко. Ол жарақатына байланысты биыл алаңға аш шыққан еді. Біртіндеп қатарға қосылып келе жатқан сияқты. Екінші голдан соң алаң иелері қорғанысқа көшті. Содан болар матч жылдамдығы да біраз бәсеңдеді. Ойынның аяқталуына әлі 15 минут бар. Ал бізден 5 метр жерде тұрған Ненад Эриштің қолы бос. Қайраттың бас бапкері ойын тағдырын өзгерткісі келсе, бірдеңе істеу керек. Айтып ауыз жиғанша, алматылықтар керемет ойын үлгісін көрсетіп, құрыштамаға қол жеткізді. Ал стандартты жағдай Қайраттың голымен аяқталды. Гол, есеп 2-1. Кездесудің соңына қарай Қайрат Астананы қыспақ қалды. Алайда сәттілік алаң иелеріне жолдас болды. Эриш керек кезде қақпаны қорғап қалып жатты. Ал соңғы минуттарда астаналықтардың басымдығы қайтадан 2-2 жетті. Рангело Янга ойынға тыңнан қосылып гол соқты. Қорытынды есеп 3-1, Астана жеңіске жетті. Төреші ойынның аяқталғанын білдіретін белгі берді. Астана өз еншісіне 3 ұпай жазды. Ал Қайратқа сәттілік жетпеді. Қарсыласқа қарағанда біз жақсы ойнадық деп ойлаймын. Алайда екінші таймда олардың тәжірибесі матч тағдырын шешіп кетті. Қанша тырыссақ та соңғы минуттарда гол соға алмадық. Жігіттердің көңіл күйі түсіп кетті. Оларды жігерлендіру керек. Бізде 3 ал Астанада 4 ойын бар. Сондықтан әлі ештеңе шешілген жоқ. Әзірге барлық қарсыластан басым түсуіміз керек. Кім мықты, сол чемпион болады. Бастысы барлығы өз қолымызда. Соңғы турларда өзіңнің емес, өзгенің ойына тәуелді болып қалатын кездер бар. Ол кезде басқаның сүрінгенін күтесің. Біз қалған ойында жеңіске жетсек, барлығы жақсы болады. Матч жанкүйерлердің сенімін толықтай ақтады. Алматылықтардың ғана көңілі толмады. Астана биыл да чемпиондықтан таласы бар екенін тағы бір мәрте дәлелдеді. Бағдарламада әрі қарай Шафқат Рахмонов UFC-мен арадағы келісімшарт пен Қазақстандағы MMA жөнінде айтып береді. 24 жастағы Шафқат Рахмонов америкалық UFC промоушенімен келісімшартқа қол қойған алғашқы қазақстандық спортшы. Осы уақытқа дейін ол 12 жекпе-жек өткізіп, барлығында жеңіске жетті. Ескеретін жайт, 12 жекпе-жектің барлығын Шафқат мерзімінен бұрын аяқтаған. Бүгін спортшымен тілдесудің сәті түсті. Шафқат, қайырлы күн. Жаттығу қалай жүріп жатыр? Все хорошо. Подготовка толком. Қайырлы күн, жағдайым жақсы. Жаттығуды енді бастап жатырмыз. Көп демалдым, жарақаттарымды емдедім. Отдыхал много, травма залечивался. Когда начались предметные UFC мен арадағы келіссөз қашан, қалай басталды? Я сам UFC не общался, у меня менеджер. Келіссөздерді мен жүргізген жоқпын. Менің менеджерім бар. Аты-жөні Саят Әбдірахманов. Олармен Саят байланысады. Келісім шартқа тезірек қол қою үшін жарты жыл бойы бірлесіп жұмыс істедік. Работать, чтобы у меня быстрее контракт подписаться. Келісім шартқа қол қойған сәтте не ойладыңыз? Я был рад, конечно, из Казахстана первый человек, который. Әрине қуандым. UFC мен келісімге келген алғашқы Қазақстан азамат атандым. Менен бөлек жанкүйерлер де қуанып жатыр. UFC-ге көңіл аударып, қызығатындар елімізде жетіп артылады. Ал басқа промоушендерге жерлестеріміз назар аудара бермейді. Сондықтан UFC-де қазақстандық спортшының пайда болуы жанкүйерлерімізді де қуантты. Промоутер, они так серьезно не принимают. Келісім шарт бойынша қанша жекпе-жек өткізесіз? Шынымды айтсам, келісім шартты әлі оқыған жоқпын. Менің менеджерім 4 жекпе-жекке қатысты келісімге қол қойды.
Жақын арада кіммен жекпе-жек өткізесіз? Вообще UFC хотели меня 9 ноября турнир в Москве. UFC мені 9-шы қарашада Мәскеуде өтетін турнирге шығарғысы келді. Алайда мен оған жаттығып үлгермедім. Емделдім. Дайындалуға уақыт болмайды. Асықпауды жөн санадым. Жекпе-жекке әбден дайын болғанда шығамын деп шештім. Қол қойылды, сондықтан асығудың реті жоқ. Я все равно уже контракт подписал. Мне зачем торопиться? Шафқат, сіз Өзбекстанда дүниеге келдіңіз. Дегенмен ұлтыңыз қазақ. Я вообще родился в Узбекистане, Сурхандарийская область, город Шурше. Мен Өзбекстанда Шурше қаласында тудым. Ол жерде 16-17 жасыма дейін тұрдым. Содан соң Қазақстанға көшіп келдік. Әкем қазақ, кіші жүз руы әлім. Мен өзімді таза қазақпын деп есептеймін. Өзбек болсам, оны да мақтан тұтамын. Ол кезде Өзбекстанның намысын қорғаушы едім. Я тоже бы гордился бы, выступал бы за Узбекистан. Отбасыңыз жекпе-жектеріңізді көре ме? Жарыңыз не ойлайды? Жолдасым көрмейді, уайымдайды. Ал маған тұрмысқа шықпас бұрын жекпе-жектерімді көретін. Қазақстанға көшіп келгенде немен айналыстыңыз? Жұмыс істедім. Жүк тасушы болып, нәпақамды тауып жүрдім. Мен қарапайым отбасында өстім. Білім алудың реті келмеді. Себебі жұмыс істеуім керек болды. Просто нам надо было работать. Бар мәселе қаражатқа келіп тірелді ме? Қиын кезеңдер көп болды. Сондықтан Қазақстанға көшіп келдік. Мұнда қоныс аударамын деп ойламаппын. Өзбекстанда отбасылық мәселелер маза бермеді. Бұл мекенжай ауыстыруға түрткі болды. Қалай болғанда да кәсіби спортшы атанатыныңыз анық еді. Мен қызықтым, жаттықтым. Бала кезден спортшы болуды армандадым. Ал үлкен спортқа Қазақстанға келгенде бірақ ден қойдым. Тағдыр маған Қазақстанның намысын қорғауды жазыпты. Өзім қазақ болған соң, бұл елдің туын көтеру мен үшін зор мәртебе. Конечно, для меня честь, потому что я казах. Жаңадан қоныс аударған кезіңіз, жаттығу мен жұмысты қатар алып жүру қаншалықты қиын? Да, конечно, даже простой, даже груз. Бастапқыда мені қарапайым жүк тасушы ретінде де жұмыс қалмай жатты. Мен енді келген кезде жұмыс істей алмайды. Оны неге алдыңдар деген сыңайдағы әңгімелер көп айтылды. Алайда бір жыл жұмыс істеп, тәжірибелі жүк тасушы болдым. Міне содан соң менімен санаса бастады. Жаттығуда да тура солай. Басында қиын болады. Тырыссаң, қолыңнан бірдеңе келе бастайды. Барлығы еңбекке байланысты. Талантты адамдардың арасында да жалқаулар көп. Ондайларды жиі кездестірдім. Егер талантың мен еңбекті ұштастыра алсаң, биік белестерді бағындырасың. Мен күнде жаттығамын, сондықтан көрсеткіштерім де жақсы. Егер көп жұмыс істемесем, қатардағы жауынгер болып жүрер едім. У меня такой результат показываю. Если я бы не пахал бы, я бы просто своим бойцом был бы. Аралас жекпе-жекпен айналысамын деген ой қашан пайда болды? Вообще в Узбекистане у меня появились. Когда-то начали вот это дисках смотреть бои. Бұл шешімді Өзбекстанда қабылдадым. Әуелі дискілерден жекпе-жектерді көріп жүрдік. Потому что всегда я покупал диски и смотрел бои. Ондай диск менде көп болатын. Алайда сол кезде олар сирек кездесетін. Ал мен таспаланған жекпе-жектерді қайталап көріп, әдіс тәсілдерді меңгеріп жүрдім. Соның арқасында мен ешкімге дес бермейтін болдым. Қатты қызықтым. Ал қазір көзқарасым өзгеріп, бұрынғыдай қызықпаймын. Жаттығуға көп көңіл бөлемін. Бір кездері Федор Емельянко мен Мирко Крокоп сияқты спортшыларды үлгі тұттым. Кейін солар сияқты болсам деп армандадым. Я думал, когда я буду таким выступать, я всегда желал. Бокс және самбомен де айналысып жүрдіңіз. Получается, первый путь я когда-то Өзбекстан. Жалпы менің спорттағы жолым өзбек күресінен басталды. Ол кезде мен кішкентай едім. Жаттығуларды жиі жібердім. Бармаған кездерде болды. Кейін бокс және тай боксына ауыстым. Облыстық деңгейдегі жарыстарды жеңіп жүрдім. Содан соң Қазақстанға келіп, қайтадан жаттыға бастадым. Жұмыс та істедім. Жеңілісте жеңісте көп болды. Выступал, проигрывал, выигрывал. Конечно, больше выигрывал. Отбасыңыз туралы айтып берсеңіз. 22 жасымда шаңырақ көтердім. Қазір екі қызым бар. Қыздарыңыз әкесінің спортшы екенін біле ме? Жоқ, олар әлі кішкентай. MMA-де әуесқойлар арасында ең жас чемпион болдыңыз. Осы турасында әңгіме өрбітсек. Жекпе-жектерге шықтым, жеңдім, қуандым. Алғаш рет қатысып топ жардым. Мен үшін күтпеген жағдай болды.
Женіс оңайлықпен келген жоқ. Солай бола тұра барлық жекпе-жекті мерзімінен бұрын аяқтадыңыз. Әуесқой спортшыларда женістің барлығы мерзімінен бұрын аяқталмайды. Кәсіпқойларда керісінше. Яғни барлық жекпе-жекті уақытынан бұрын аяқтау керек деген мақсатыңыз жоқ қой. Әуелі қарсыластың шамасын бағамдау керек. Барлығын уақытынан бұрын жеңе беруде қолдан келе бермейді. Дегенмен айқын ұту жақсы қой. Спорттан кеткен соң не істейсіз? Бұл жөнінде ойландыңыз ба? Нет, пока таких... Жоқ, әзірге ондай ойдан аулақпын. Қазір өз жұмысымды істеп жатырмын. Жетістікке жеткім келеді. Спорттан басқа салада өзімді көрсетуге мүмкіндігім аз деп ойлаймын. У меня бы все равно возможность не было где-то еще себя показать, наверное, кроме спорта. Жекпе-жек үшін төленетін қаржы көбейе ме? Иә, әрине, қазір жақсы ақша төленіп жүр. Отбасымды асырауға жетеді. Бір кездері жағдайым өте қиын еді. Көкшетау қаласында тек тұшпарамен ғана тамақтанған кездер болды. Себебі айлық аз. Бапкердің үйінде бір ай тұрдым. Осы уақыт ішінде ол менің дастарханын аяған жоқ. Бапкерім Баян Жанғаловқа алғыс айтқым келеді. Қазір жақсы қаражат табамын. Өте көп деуге келмейді, бірақ күн көруге жетеді. Сіздің спортшы ретінде қалыптасуыңызға ең көп үлес қосқан кім? Менің қазіргі бапкерім Баян Жанғалов. Ол менен көмегін ешқашан аяған емес. Жалпы менің көп бапкерім болды. Ешкімді ренжіткім келмейді. Оларға алғыстан басқа айтарым жоқ. Мен не себепті олардан кеттім? Себебі өсуім керек. Нәтижелерімді жақсарту керек. Егер әуесқой спортшы болсам, сонша бапкерді ауыстырмас едім. Менің әлі үйренерім көп. Спортта көздеген мақсатым бар. Ол жөнінде әзірге ешкімге айта алмаймын. Қарсыластарыңызбен қарым-қатынасыңыз қалай? Жекпе-жектен соң араласып тұрасыздар ма? Иә, кей жекпе-жектерден соң араласып тұрамыз. Бұл біздің жұмысымыз. Яғни рингке шығамыз, төбелесеміз, кейін қол алысамыз. Кәсіпқой деңгейге ауысқалы бері ең қиын қарсылас ретінде кімді айтасыз? Ең қиын жекпе-жегім 2016 жылы Кореяда болды. Жергілікті спортшыға қарсы шықтым. Ол кезде мен ауырдым. Жекпе-жек алдында ем қабылдап жүрдім. Денсаулыққа әсер ететін дәрі іштім. Соған қарамастан жаттығудан қол үзген жоқпын. Ауа райы да қолайсыз болды. Кеудені толтыра демалуға мүмкіндік жоқ. Оның үстіне күн ыстық, қапырық. Бұл жекпе-жекті уақытынан бұрын аяқтадым. Егер оны қалқындырып жеңбегенімде жағдайым қиындай түсер еді. Октагонда сіздің басқаларға қарағанда басымдығыңыз неде? Басымдық деп айтпас едім. Себебі барлығы жаттығады. Күреске келгенде кідіретін сияқтысыз. Потому что у нас борцов нет, с кем можно побороться. Себебі күресетін балуан жоқ. Егер спарринге шақыратын лайықты қарсыласың болмаса, әрине кей әдіс тәсілдерді жетілдіре алмайсың. Жаңадан келген спортшылармен күресудің де пайдасы жоқ. Ал Ресей мен ақшының деңгейі бөлек. Олар басқаша жаттығады, өзгеше күреседі. Сондықтан деңгейлері жоғары. Қазақстанда соққы жасау техникасы жақсы, ал балуандығы нашарлау спортшылар көп. Олардың қатарында мен де бармын. Отлично было. За это борьба надо потянуть всем, даже меня надо. Октагонға кіргенде өзіңізді қалай сезінесіз? Көңіл күйге, жігерге көп нәрсе байланысты. Мен жеңу үшін шығамын. Қандай қиын жағдай болса да, одан абыроймен шығуға тырысамын. Кейбіреулер тез беріліп қояды, ал енді бірі соңына дейін барады. Әр спортшының өз мінезі бар. Неге Қазақстанда MMA-ге деген қызығушылық артып келеді? Себебі бұл өте қызық. Мұнда спорттың барлық түрлері жиналған. Қолмен ұрып, аяқпен тебуге болады. MMA жауынгеріне кім қарсы тұра алады? Боксшы ма? Ол төбелессе жеңіліп қалады. Егер бізге қарсы кикбоксшы шықса, ауырту әдісімен жеңеміз. Джиу-джитсумен айналысатын спортшы қарсы тұрса, күреске дейін апармауға тырысамыз. MMA әмбебап спорт түрі. Ондағы жекпе-жектерді тамашалау өте қызық. Сондықтан Қазақстанда оған деген қызығушылық артып келеді. Потому что интереснее наблюдать,
Ты можешь в любой момент проиграть. Аптасына қанша рет жаттығасыз? Когда подготовка идет, жекпе-жекке дайындалсақ, аптасына 6 күн жаттығамыз. Жаттығу залына күніне 2-3 рет барамыз. Бывает по 2 раз день тренировок. Бос уақытты қалай өткізесіз? Отбасыма уақыт бөліп, балалармен ойнағанды жақсы көремін. Үйде болуға тырысамын. Сұхбат үшін алғыс айтамыз. Рахмет. Бағдарламамызда әрі қарай бапкер Илья Матвеев Қазақстандағы су добы туралы айтып береді. 4 бассейна, дельфин, руки дельфин, ноги брас, первые. Ватерпол суда ойналатын жалғыз ойын, сондықтан оған деген қызығушылық жоғары. Астаналық үйірмеге келушілердің саны өте көп, алайда нысан олардың барлығын қабылдай алмайды. Бұл ұжымда Астана деп аталады. Оның құрамында қазір 400-ге жуық бала бар. Бұл Қазақстанның жастар құрамасына база болуға жарайтын санаулы клубтың бірі. Водное поло на сегодняшний день. Қазақстанда су добы қарқынды дамып келе жатыр. 5 жыл бұрынғы жағдаймен салыстырар болсақ, команда саны артты. Қазір әр аймақтың, әр қаланың өз клубы бар. Олардың жалпы саны 10-нан асады. Это порядка 10-12 команд. Чтобы попасть в наш клуб, нужно просто прийти, записаться. Біздің клубқа қосылу үшін әуелі келіп тіркелу керек. Біз балаларды 7 жастан бастап қабылдаймыз. Бізге көп үміткер келеді, алайда командаға олардың барлығы қабылданбайды. Олар ең алдымен іріктеуден өтеді. Мәселен, 100 адамның 30-40 ғана қабылданады. Егер командаға спортшы қосылса, ол тегін жаттығады. Команду, ребенок, спортсмен, он тренируется абсолютно на бесплатной основе. Бапкерлер ең алдымен баланың қимыл қозғалысына, икемділігіне назар аударады. Ол үшін жүзіп, доппен ойнап көруді ұсынады. Үміткерлердің бойы мен салмағы да маңызды. Осыдан 17-18 жыл бұрын су добының дамуы баяу жүретін. Себебі елде білікті маман мен бассейн жетіспейтін. Қазір Қазақстанда мықты ұлттық құрама бар. Жерлестеріміз былтыр Азия ойындарында топ жарып, ұлттық олимпиада комитетінің нұсқасы бойынша үздік команда атанды. Сондықтан бұл жігіттер бой түзейтін спортшылар елімізде жеткілікті. Водное поло для молодых ребят дает, ну, в первую очередь... Су добы жас жігіттердің жігерін жанып, біріктіретін күшке ие. Бұдан бөлік, жүзудің арқасында спортшы дене бітімі сымбатын сақтайды. Мұнда басқа спорт түрлерінде жоқ жаттығу түрлері бар. Біз аяқпен көп жұмыс істейміз. Себебі олар мықты болу керек. Стратегияға да назар аударамыз. Бұл ойын жылдам ойлауды қажет етеді. Ватерполды судағы шахмат десек те болады. Сильные ножки. Тактика. Мы не только играем, думаем. Это шахматы в воде то же самое. Судағы жаттығулар адам ағзасына жақсы әсер етеді. Мұнда жүзуден бөлек барлық бұлшықетке күш түсіретін жаттығулар бар. Тыныс алу жолдарымен жүректе белсенді жұмыс істейді. Төзімділігі артады. Солай бола тұра, бұл спорт түрі көп шығынды талап етпейді. Бізді федерация, спорт басқармасы және әкімдік қолдайды. Бұл мекемелер бізден көмегін аямайды. Бассейн, спорт залы, жарыстарға шығу және спорттық киімдермен де көмектеседі. Также мы выезжаем. Оқу жаттығу жиындарына шығып тұрамыз. Соңғысы жазда Черногорияда өтті. Балаларды да апардық. Черногорияда олимпиада чемпиондары, талантты спортшылар өте көп. Біз Сербия мен Черногориядан үлгі аламыз. Соларға қарап жаттығамыз. Черногория, мы с них берем пример, тренируемся. Денсаулыққа пайдалы спорт түрін іздесеңіз, су добына жазылыңыз. Мұнда өз дайындығыңызды паш ете аласыз. Командалық ойынды сезініп, 4 периодтың ішінде 3 шақырымға жуық қашықтықты жүзіп өтесіз. Дәстүр бойынша бағдарламаны апта видеосы айдарымен аяқтаймыз. Вашингтонда бұрын соңды болмаған жарыс өтті. Ипподром алаңына әдеттегідей жер тарпыған тұлпарлар емес, тиранозавр болып киінген жергілікті компанияның қызметкерлері шықты. 25 адамның біреуі ғана жарыс жолынан шығып қалды. Қалғандары барын салды. Сайыстың қорытындысы бойынша 13-ші нөмірлі қатысушы жеңімпаз атанды.